Армысыздар құрметті көрермендер, 26-шы емтиханның шешуіне қош келдіңіздер. Тақырыбымыз динамика энергия. Так, бірінші есебіміз. Үстелдің көлденең бетінде 40 метр секунд жылдамдықпен қозғалатын дене массасы 3 есе көп бекітілген денеге тап болды. Так, бұл бекітілген дене бекітілген дегенде бұл бекітілген емес, мындай денеге тап болды. Сосын осы денемен тоқтасқаннан кейін бір-бірінен қандай қашықтыққа барады? Соққы серпімді ортасынан дейді. Так. Бірінші дененің массасы m, жылдамдығы v0. Мынау 3m, иә? Мына соқтығысқа дейін болады. Соқтығысқаннан кейін бұл m денесі v1 жылдамдықпен жүреді. 3m денесі V2 жылдамдықпен жүреді. Біріншіден импульс сақталады. MV0 неге тең? MV1 қосылған 3M V2. Екіншіден серпімді болғандықтан сол сәттегі энергия сақталады. Бұл энергия тек кинетикалық энергиялардан тұрады. Жақсы, енді V2 неге тең? V0 азайтылған V1 бөлінген 3. Мына жақта 3V2 квадрат неге тең? 0 квадрат минус V1 квадрат. Енді мына екі жағына жазайық. Так, 3 көбейтілген V0 азайтылған V1 бөлінген 3 көбейтілген V0 азайтылған V1 бөлінген 3 тең болады. V0 квадрат минус V1 квадратты біз V0 минус V1 V0 плюс V1 деп жаза аламыз. Сонда қараңыздар. V0 азайтылған V1 неге тең болады? 3 V0 қосылған 3V1. Демек, минус 2V0 тең болады 9V1-ге. Ой, 4V1-ге. 3 қосылған 1, 4. Сонда бізде V1 неге тең? Минус V0 бөлінген 2. Ал енді біз осы жерден V2-ні тауып жүрек. V2 дегеніміз 1 бөлінген 3 көбейтілген. V0 азайтылған V1. Ол қосылған V0 бөлінген 2 болады. 2-ден береміз. 3 V0 бөлінген 3 көбейтілген 2. Яғни V2 ол V0 бөлінген 2-ге тең. Енді бұл екеуі екі жаққа қарай демек былай қозғалады ғой. Бірдей жылдамдықтармен V0 бөлінген 2 және V0 бөлінген 2 жылдамдығымен екеуі қозғала бастайды. Соқтығысқаннан кейін. Екеуіне де бірдей не әсер етеді? Үдеу әсер етеді. Mu g деген. Сол үшін екеуінің ара қашықтығы 2 көбейтілген V0 бөлінген 2-нің квадратын бөлеміз 2 mu g-ға. Сонда бұл неге тең болады? V0 бөлінген 2 деген 20, 20-ның квадраты ол 400 бөлеміз mu g-ға ол 2 болады. Сонда екеуінің ара қашықтығы 200 метрге тең болады. Жылдамдығы 3 метр секунд және 4 метр секунд болатын екі шайпа бір-біріне қарай тегіс көлденең жазықта қозғалады және абсолютті серпімді центрден соқтығысады. Шайбалардың массалары 3 және 2 килограмм. Шайбалардың деформациясының максималды энергиясын табыңыз дейді. Енді екеуі серпімді соқтығысады, бірақ максималды деформацияланған кезде екеуі бірдей қозғалып бара жатады. Сол сәтте бір-бірімен бір-біріне салыстырмалы жылдамдығы 0-ге тең. Жасайық былай. 3 килограмм 4 метр секундпен қозғалып барады. 2 килограмм 3 метр секундпен қозғалады. Яғни екеуі бірге жабысып тұрған сәтте, сол максимал деформацияланған сәтте жылдамдықтары u болады. Ол неге тең екен? Жалпы салмағы екеуінің 5 килограмм, иә? Сонда импульстің сақталу заңы бойынша 3 көбейтілген 4 азайтылған 3 көбейтілген 2 тең болады 5 көбейтілген u. 12'den 6'ını azaytımız 6U tek bulat. 6 bölüngen 5 metr sekund. Tak. Osı sattegi energiya. Energiya nege tek? Alğashkı energiya. Yani 3 kubitligen 4 kvadrat bölüngen 2. Kusulgan 2 kubitligen 3 kvadrat bölüngen 2. Azaytılgan. Soğuk energiya 5 kubitligen 6 bölüngen 5'nin kvadratı bölüngen 2'ke tek. Бұл неге тең? Так, мына 16, 2 бөлем 8, 8 жерге 24.
қосылған мынау 9 азайтылған мына жерде жоғарыда 36 болады, төменде 5 тер қалады, 10 болады. Сонда 24-ке 9-ды қоссақ 33 тен азайтамыз 3.6-ны. Сонда 29.4 бұны дөңгелектесек 29 жоулға тең. Үшінші есеп. Ілмек түріндегі түтік үстелдің тегіс көлденең бетінде орналасқан платформаға қатты бекітілген. Міне мына түтік, міне платформа. Но платформа. Түтіктің оң жағы көлденең. Міне мына жері көлденең горизонталіне. Және де үстелге дейінгі қашықтық мынау 5 метрге тең. 15 метр биіктіктен түтік M массасы бар, доп бар және ол үйкеліссіз сырғып кете алады. Түтіктік платформаның массасы 3M-ға тең. Жүйе тыныштықта еді, доп босатылады. Егер платформа үстелге бекітілген болса, түтіктен шыққан шардың жылдамдығын табыңыз. Бекітілген болса, онда жай энергия сақталу заңы болады, яғни MGH неге тең болады? MGH қосылған MV квадрат бөлінген 2. Сонда 2G H минус H түбір асты тең болады жылдамдық. Жылдамдық неге тең? 2 көбейтілген 10, көбейтілген 15-тен 10 азайсақ 10 болады. Калькулятор керек болған бәрібір. Так, 200-дің түбір астысы 14. Бүтін санға дөңгелек десек 14 метр секунд болады. Келесі жағдайда не болады? Платформа бекітілмеген болса дейді міне. Платформа бекітілмеген болса, мынау MV деген жылдамдықпен ұшып шығады. Ал 3M деген зат U жылдамдығымен кері қарай атылады. Импульс сақталады. MV тең болады 3MU. Себебі басында импульс нөлге тең, соңында да импульс нөлге тең болады. Және де энергия сақталады. Басында энергия MGH болса, соңында энергия MGH қосылған MV квадрат бөлінген қосылған 3MU квадрат бөлінген 2 болады. Бізге V керек, сол үшін U-дің орнына біз V бөлінген 3-ті қоямыз. Сонда жерде массаларды қысқартып жіберейік. 2GH минус H тең болады. V квадрат қосылған 3 көбейтілген U квадраттың орнына V квадрат бөлінген 9-ды қоямыз. 3, мынаған 3-тен береміз. Сонда 2GH минус H неге тең? 4V квадрат бөлінген 3. Значит, V жылдамдығымыз 3-ті былай қарай жібереміз. Сонда 6G H минус H бөлінген 4 түбір асты. Ол неге тең? 6 көбейтілген 10 60. Мына 10 бөлеміз 4-ке. 15, яғни 150. 150 түбір асты. 150 түбір асты. 12 болады. Дөңгелектесек. Жауабымыз 12 метр секундқа тең. Жақсы, енді 5-6 есептер. Массасы M шайба үстелдің тегіс көлденең беті бойынша 5 метр секунд жылдамдықпен сырғиды. Массасы 4M тыныш сынаға түседі, мына сына дөңге шығады. Ұшқанға дейін үйкеліссіз сырғиды және сынадан ұшып кетеді мына жерде. Былай ұшады. Сынаның көлбеу бұрышы 45 градусқа тең. Сынаның биіктігі, мына жерде биіктік бізде жарты метрге тең. Шайбаның сынадан ұшып шығатын жылдамдығын табыңыз дейді. Так, енді бұл есеп біраз күрделі. Басында импульсіміз бар. Соңында мынаған бір V деген жылдамдық берейік және де бұл да сына да былай қарай U жылдамдықпен қозғалады ғой. Оны да ескеруіміз керек. Горизонталь нелер сақталады. Импульс басында MV0 болса, соңында M мынау 45 градус болғандықтан MV косинус 45 қосылған U, иә? Оның 2 жылдамдығы бар. Қосамыз 4M U.
Сізге мына сынадан шайбаны ұшып шығатын жылдамдық табыңыз дейді мына. Жалпы жылдамдық бізге тең, мына жылдамдық бос штрих неге тең? Осын біз V мен U-ды жеке-жеке табуымыз керек. Екіншісіне энергия сақталу заңы бойынша табамыз. M V0 квадрат бөлінген 2 тең болады. M 4M U квадрат бөлінген 2 қосылған M G H қосылған. Енді бұның жалпы жылдамдығын біз былай қарастырсақ болады ғой. V штрих неге тең? Ол жоғары қарай V синус 45, былай қарай U қосылған V косинус 45 Пифагормен табамыз. Сонда M V квадрат синус квадрат 45 плюс V косинус 45 плюс U-дың квадраты бөлінген 2. Иә? Я осымен массаларды қысқартып жүрейік. Так. Енді давайте синус 45, косинус 45 екеуін де біз былай жазайық. Синус 45 пен косинус 45 екеуі де 1 бөлінген тұбырасы 2-ге тең. Сосын мынаны теңдеулерді ашып жазайық. Біріншісінде не болды? V0-дың орнына 5-ті қоя салайық, сразу 5 тең болады. V бөлінген тұбырасы 40, тұбырасы 2 плюс 5 U. Сонда U неге тең бізде? Мынаған тұбырасы 2-ден берсек, 5 тұбырасы 2 азайтылған V бөлінген 5 тұбырасы 2 болады. Осыны орнына қоямыз. Так, мына жерде M-дарды қысқартып жіберейік. Шыналарды қажды 2-ден берейік, мынаған 2-ден берейік. Сонда V0 квадрат ол 25 тең болады. 4 көбейтілген U квадрат. Так. 4 көбейтілген U. Ол 5 тұбырасы 2 азайтылған V-ның квадратын бөлеміз. 5 тұбырасы 2-нің квадраты ол 25 көбейтілген 2 ғой. Қосылған 2 GH, 2 көбейтілген 10, көбейтілген 0.5. Қосылған, енді мына жақшаны ашып жүрейік. V квадрат бөлінген 2 қосылған. Ана жақшаны ашсақ, ол жерде V квадрат бөлінген 2 плюс 2 көбейтілген V бөлінген тұбырасы 2 көбейтілген U. Қосылған U квадрат. U квадрат 5 тұбырасы 2 минус V квадрат бөлінген 25 көбейтілген 2. Так, мына жерде тұбырасы 2-лер 2-мен қысқарсын. Мынаны жақсы жалпы ашып жіберейік. Ары қарай шығарамыз. Так, мына жерде 10-ды 20-ны 0.5 көрсек 10 болады, иә? Мына жақта 25-тен 10-ды азайтсақ 15 болады. 15 тең болады. Так, мына мен біз мынаны қосып жібереміз. Мынау мен мынаны қоссақ жоға мына жерде 4 плюс 1 5 болады. Яғни 5 бөлінген 50 жақша ішінде 5 тұбырасы 2 минус V квадрат. Қосамыз V квадрат. Мына екеуін қосып жібердік, ол V квадрат болады. Қосылған V көбейтілген жақшаның ішінде 5 тұбырасы 2 минус V бөлінген 5 бар, иә? Иә, осы пока что осылай. Ал енді мына екеуін қысқартсақ, мына 10 болады. Мынаған 10-нан берейік, мынаған 2-ден берейік, мынаған да 10-нан берейік. Мына жауабымыз 150 тең болады. Енді жақшаны ашамыз. 5 тұбырасы 2 квадраты ол 50 болады. Азайтылған 10 тұбырасы 2 V қосылған V квадрат. Қосылған 10 V квадрат қосылған. Так, 10 тұбырасы 2 V азайтылған 2 V квадрат. Мына квадраттарды қосайық. 11 азайтылған 2, сонда 9 V квадрат. Мынау мен мұны қысқарады. Тең болады. 150-ден 50 десек 100. Сонда V бізде 100 бөлінген 9 тұбырасы, яғни 10 бөлінген 3 болады. Ал U бізде неге тең болады?
Ol 5 tübrastı 2 azaytılgan 10 bölüngen 3 bölümüz 5 tübrastı 2'ye. Şimdi jalpı V штрих деген жылдамдығымыз неге теңет? Ол U қосылған V тübrastı 2 U дегеніміз 5 тübrastı 2 минус 10 бөлінген 3 бөлеміз 5 тübrastı 2 қосылған 10 бөлінген тübrastı 2 көбейтілген 3 квадрат плюс 10 бөлінген 3 тübrastı 2 квадрат. Так, енді бұны былай жазамыз. Так, 5 көбейтілген 2-нің тübrastısı азайтылған 10 бөлінген 3 оны бөлеміз 5-ке бөлеміз 2-нің тübrastına қосылған 10 бөлінген 3 бөлінген 2-нің тübrastısı тең осыны квадраттаймыз қосамыз оған 100-ді бөлінген 9 2 18 осының тübrastısı. Так, 3.72 V'штрих 3.72 метр секунд или оны біз 4 метр секунд деп алсақ болады. Және де шайба сынадан шыққаннан кейін сынаның жылдамдығын табыңыз дейді. Сынаның жылдамдығы U. Жаңағы U-ді біз таптық, иә? Yani 5 тübrastı 2'ni бөлеміз 5 тübrastı 2 ол 1 болады. 1 минус 10 бөлінген 5 көбейтілген 3 тübrastı 2. Екі қосарасын 2 болады. Yani 1 азайтылған тübrastı 2 бөлінген 3. U неге тең? Bir azaytılgan 2'nin tübrastısı bölüngen 3. 0.52 onu döngülek desek 1 metr sekund bulat. Все. Осымен біздің есептеріміз бітті. Сау болыңыздар.